Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahibi ecma'yı sümme ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli muhtaram cemaat. Bugünkü bir günlük hadisimizde Abu Hurayra rivayet etken Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin mana hadisine toxtalamız. Qala nabiyyu sallallahu aleyhi ve sellem ayetul munafiqi 3. 200'de adamın 3 sıfatı bulattı dedi. Birincisi ve izâ haddese kezibe. Söylese sözünün köbünde ötürk sözdür kosattı. 200'de adamın imanı elsiz adamın bir sıfatı köb ötürk sözdür aytadı eken. İkincisi ve izâ va'ada ahlafe. Vade berse orındamay salattı. Ötürk vade beretti. Өзі орындамайтын біліп тұрып уәде береді. Бұл мұсылманның сипаты емес екен. Үшінші, ва иза тумина хана. Аманат алса, оған қиянат жасайды. Аманаттың түр-түрі бар. Дүниенің аманатын алады, сөздің аманатын алады, істің аманатын алады, бірақ соны қиянат жасап, басқалай орындайды екен. Сондықтан бұл осы үш сипаттан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салям біздерді қатты ескертіп жатыр. Бұл құлшылығымыздың қабыл болмауына, дұға тілектеріміздің қабыл болмауына тікелей кесірін тигізетін амалдар екен. Ва иза хаддаса казиба, сөйлесе өтірік сөйлейді. Уәдесінде тұрмайды, қиянат, аманатқа қиянат жасайды. Жалпы неге бұны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салям біздерге ескертіп жатыр? Мұсылманның өмірінің берекесін кетіретін. Сонымен қатар Алланың алдында да, адамдардың алдында да, мұсылмандардың ішінде де абыройдан айыратын, өміріндегі қиындықтарға тап ететін осы үш амал екен. Өйткені адам бір күн бір өтірік айтса, хадистерде келеді, оны жабамын деп тағы бір өтірік айтады. Ол өтірігін жабамын деп тағы бір өтірік айтып, ақиқатында Алланың алдында өтірікшілерден болып жазылады екен. Уәде де сол. Бір уәдені бұзғаннан кейін ол дағдыға айналып қалады екен. Жаңағы кішкентай нәрсе, аманат нәрсеге де мұсылман қатты тұру керек. Аз нәрсе болса да, аманат алғаннан кейін соны ешқандай еш нәрсесін бүлдірместен тапсыру ол мұсылмандық не екен? Сипат екен. Осының ішінде уәдеде тұру. Қиямет жақындағанда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, адамдар өтірік куәлік ететін болады, өтірік ант ішетін болады, уәделерінде тұрмайтын болады дейді. Сондықтан мұсылманның өміріне, тіпті мал дүниесіне де, айналасына да бәріне береке алып келетін шынайы сөйлеу. Дұрыс тура сөйлеу. Ешқашан өтірік қоспай сөйлеу мұсылманға абырой алып келеді, сый алып келеді, құрмет алып келеді. Уәдеде тұрдыңыз ба, орындаңыз, құрмет, сый алып келеді. Жаңағы аманат алдыңыз ба, қиянат жасамаңыз. Сол кезде сіз ортада сенімді адам болады, сізбен адамдар жұмыс жасауға құштарлы болады. Сізге жұмысын сеніп тапсырғысы келеді, сізбен бірге жұмыс жасағысы келеді. Бұл нәрсенің нәтижесі өміріңізде, кәсібіңізде береке табасыз. Неге? Өйткені сіз алдамайсыз, өйткені сіз уәдені бұзып кетпейсіз, өйткені сіз оны сатып кетпейсіз. Бұндай адаммен кез келген тіпті мұсылман емес қауымның өзі де мәміле жасағанды қалайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның бойында осы үш амал ерекше қасиетке ие еді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямен тіпті басқа мүшріктер осы сипаттары үшін амал жасайтын еді. Сауда саттығында да тіпті өздері Мекке мүшріктері пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямның пайғамбарлығын мойындамаса да дүниелерін, алтындарын беріп қоятын еді. Сен енді алдап кетпейсің, әмин, сенімдісің деп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға осындай жақсы мәміледе болатын еді. Ал бұның ар жағында
siz ömrünüzde kaup-katerden, kastandıktan, bəle-jaladan sak bolasız. Nege? Ötkene siz şın söyleyisiz, vədenizde turasız, amanatına kıyamet, kıyanat jasamaytın Müslümansız. Sonuçtan Allah Teala osı kasiyette savaptı üç sipatpen bizlerin boyumuzda bezendirsin. Жаңаға айтылған жалған сөйлеу, уәдеде тұрмау, қиянатшыл деген арсыз амалдардан Аллаһ баршамызды алсын етсін. Тыңдағандарыңызға Алла разы болсын. Ва ахиру дауана анилхамдулиллахи раббил аламин. Аллаһумма инна аля зикрика ва шукрика ва хусни ибадатик бирахматика ва рахматик.